1991-2021 жылы аралығындағы облыс өміріндегі маңызды жаңалықтарды, есте қалған айшықты оқиғаларды парақтауды жалғастырамыз жылдар жылнамасында 1992 жыл. Облысқа Өзбекстан Республикасының Сырдария облысынан делегация келіп, нарық қатынасы кезеңінде екі тарапқа қатысты мүдделі мәселелерге тоқталды. Бірқатар өнеркәсіп орнын аралады. Осы 1992 жылы Қазақстанды жайлаған алапат аштыққа 60 жыл толды. Ұлы нәубет құрбандарын еске алуға арналған үлкен митинг Қызылордада өтті. Жаңақорған ауданы Талап кеңшарында тамшылату суару қондырғысы іске қосылды. Оны Израильдің Нетафим компаниясы орнатты. Қазалыда Ғани Мұратбаевтың 90 жылдығына арналған ауқымды шара өтті. Оған республикамыздың түкпір-түкпірінен делегация келді. Мәдени этностық интеграция аясында Шиелі аудандық жас дәурен ансамблі Ресей Федерациясының Омск қаласына сапарлады. Омбыда қазақтарға концерт қойды. Мәншік Мәметова атында Қызылорда педагогикалық училищесі колледж болып құрылды. Аймақта тұрғын үйлерді жекешелендіру науқаны жүрді. Облыс бойынша орташа есеппен бір пәтердің құны 12.7 мың сомға бағаланды.